Саламатсыздар ма? Бүгін тағы бірнеше қосымшалар қарастыратын боламыз. Яғни Canva-ның ішінде мынау бас мәзірде приложение дегенде басасыздар. Осы жерде генерация с помощью искусственного интеллекта деген бар. Бүгін суреттерді өңдейтін қосымшаларды қарастыратын боламыз. Және де бұл жерде мынаның бәрі дауысқа арналған видео, фото. Аудио, видео, документы, изображения. Оның ішінде image. Әртүрлі стильдерді, әртүрлі форматтарды ұсынады әрқайсысы. Пикассо деген бар, яғни классикалық тілде. Мен мына жаққа поискқа жаза салайын, себебі өте көп. Imagen деген бар. Imagen деген Google компаниясының жасаған мәтіндік қосымшасы, сурет жасауға мүмкіндік береді. Міне фотореалистик Artificial Intelligent Image Generator from Google. Яғни Google компаниясы жасаған кез келген проекттің ішіне біреуінің қасына жасай салайық. Тағы да біреу жаңасын жасай салайық. Қараңыз, submit a text prompt to generate images. Яғни бұл жерде сіз сұраныс бересіз текстпен. Ол содан городу лев гуляет в лесу деп жазамын. Сөйтіп generate деген басам. Суреттің екі түрлі вариантын жасап береді. Қайсысы ұнаса, мен сонысын алып мына жаққа қоятын боламын. Ары қарай өңдей беруге болады. Өте ыңғайлы, себебі кейбір сабақтарды қолданған кезде көрнекі құрал деген нәрсе бар. Яғни интернетте өзіңізге ұнаған сурет табылмаған болса, онда оны жасанды интеллектке тапсыруға болады. Так, мынаны мына жаққа қояйын. Тағы да біреу жасайық. Деп жаздым. Так. Сурет кәдімгі суреттерден еш айырмашылығы жоқ, сапасы жағынан өте әдемі. Please enter. Міне. Мальчик идет в школу с флагом Казахстана. Прям как будто шын өмірде болып жатқан сияқты қылып, әп-әдемі қылып, бала рюкзагы бар, Қазақстанның жалауы бар етіп жасап берді. Бұл осындай қосымша. Бұның аты Imagen деп аталады, Google компаниясының бөлімі. Тағы біреуін қарастырайық. Так, Music Generator. Так, дәл осы сияқты мынау біреу бар, Mojo AI деп аталады.
ол да осы секілді сурет құрастырады. Дәл осы секілді. Бірақ бұл жерде шаблондар бар. Яғни select your art style, яғни стиль таңдай аласыз. Сөйтіп оны қолдана аласыз. Pretty girl with long wavy blonde hair and slant figure, flawless face, fashionable attire and glasses. Өшіріп өзіміз жазайық. Футболист Месси деп жазамын. Стиль таңдамай ақ қоямыз. Generate дейміз. Түрлі өзіңіздің фантазияңыздағы суреттерді жасауға болады. Жаңағы имеджиннен айырмашылығы бұл жерде фантастикалық түрдегі түрлі шаблондар қолдана аласыз. Яғни өзіңіздің суретіңізді одан да әдемірек етіп әрлеу мүмкіндіктері бар. Қазір біздің жазған суретімізді өңдеп жатыр. Негізі бір суретті картина сияқты етіп жасау үшін ары кетсе 2 минутта уақыты кетіп жатыр. Міне, футболист Месси бізде Қазақстанда болып кетті. Қазақша Қазақстанның командасының формасын киген. Осындай фантазияңыздағы кез келген суреттерді жасай беруге болады. Фантази арт. Фантази артқа не жазуға болады? Деп жаздым. Көрейік. Жасанды интеллектінің бүкіл мүмкіндіктерін қосымша етіп жасап ішіне салып қойған әрбір жаңағы тұрған атауларды мен мысалы үшін жай іздеп таба алмадым. Поиск арқылы жазып, одан кейін барып таптым. Яғни мүмкіндіктері өте кең және де алуан түрлі. Міне бізде звезды на небе и флаг Қазақстана деп шығарды. Маған ұнайды, өте керемет. Суреттермен осылай жұмыс жасауға болады. Бұдан басқа дол деген түрі бар, иллюстрок дегені бар. Және біреуін көрсете салайын, ол бізде reimaging. Яғни суретті басқа түрге ауыстыру. Мен мына жерге жаңасын қоса салайын, презентация. Жаңасын қосам. Міне бұл жерде сіз компьютерден сурет жүктейсіз. Сөйтіп өзіңіздің суретіңізді басқа стильге ауыстырасыз. Мысалы үшін, міне мына жерде менің суретім бар. Ашып қоямын, сөйтем да скетч generate деймін. Яғни скетч деген ол бізде қаламмен боялған сурет шығады. Обработка жасағанда түрін қатты ұқсай бермейді, себебі жасанды интеллект өзінің ыңғайына сай қылып кішкене беттің текстурасын жөндейді, кішкене өзгерістер болады. Қатты түрін ұқсамай қалады негізі, бірақ кейбір жағдайларда өте әдемі болып шығады. Reimagining your image. Міне дайын болып қалды уже. Нәтижесін көрейік. Кейде шашыңыздың үлгісін өзгертіп жібереді, кейде бет осы уақытқа дейін жасағандарында менің бірге бір болып шыққан жоқ, себебі түрін қатты өзгертеді. Кейде өзің таңғаласың.
қане, уақыт кетіп жатыр. Көптеген қосымшаларда 5 тегін мүмкіндік береді. 5 обработка изображений, кейбіреулерінде 75-ке дейін мүмкіндік береді. Жаңағы Mojave деген 75 мысал жасауға мүмкіндік береді тегін. Көбісі жаңағы 5 мүмкіндіктен кейін ары қарай уже ақылы түрде жасаймыз деп айтады. Сол себепті бастапқыда жасаған кезде көруге болады оны, нешеу бесплатно, нешеу платно екен. 5-ге дейін әдетте 5 попыткаға дейін тегін жасап береді. Міне, бұл менде скетч түріндегі менің суретім. Түрім қатты ұқсай бермейді, енді жасанды интеллект өзіне мультяшный түрдегісін таңдап тағы біреуін көрейік. Мына жақта сурет аламыз. Кез келген суретті алуға болады. Сөйтіп оған мультяшный. Generate деген команда басасыз, болды. 2 минут, 3 минут кетесіз. Міне көрдіңіз бе, limit reached дейді. You have no credits left. Уже ары қарай платный, бесплатный таусылды деп тұр. Жасап көріңіздер. Назар қойып тыңдағандарыңызға рахмет. Сау болыңыздар.